зерттеу жүргізудің теориялық және практикалық аспектілі Action Research тақы рыбында облыстық семинар тренинг өтті. Педагогикалық мамандықтағы табыстың құпиясы үнемі өсуімен оқыту. Бұл практикалық тәжірибе негізінде мұғалімдердің кәсіби өсуімен оқуын жалғастырудың тиімді әдісі. Зерттеу жұмысы мұғалімге күнделікті оқу процесімен танысуға, проблемаларды анықтауға және оларды шешуге мүмкіндік береді. Басқаша айтқанда, бұл жоба тәжірибе мен теорияны біріктіреді, дейді семинар ұйымдастырушылары. Оған 30 мұғалім қатысты, оның 14-ті Атырау қаласынан, қалғандары облыс аудандарынан. Жалпы педагог шебер, педагог зерттеуші мұғалімдердің басқа мұғалімдерден артықшылығы осы мектепте іс-әрекетті зерттеу және сабақты зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру. Енді зерттеу жұмысы дегеннің өзін жалпы бір адам ғана ұйымдастыруға болады мектепте өзінің іс-әрекетін зерттеу бойынша, немесе командалық жұмыстармен ұйымдастыруға болады. Ал ең үздік жұмыстар бұл зерттеудің аймақтық деңгейге көтерілуі. Қазір біз осы семинарға қатынасушылардың деңгейінің әртүрлі екенін аңғардық. Осы деңгейлеріне байланысты бүгін оларға әдістемелік қолдау жұмыстары жүргізіледі. Өздерінің тәжірибелерін таныстырып жатыр. Зерттеу жалпы не үшін қажет? Әрбір нәрсенің өзінің даму процесі болады. Ең алғашқы қолданылу кезеңінен қарапайым нәрсенің де өзін зерттеу арқылы үлкен бір жетістіктерге жетеді барлық процестерде. Міне сол сияқты ұстаздардың да өзінің тәжірибесі институт бітіріп келгендегіден ол дамиды. Кәсіби тұрғыдан дамиды. Мен бүгінгі ұйымдастырылып жатырған семинардан көп нәрсе аламын деп ойлаймын. Себебі мектебімізде өткізіліп жатырған іс-әрекетке байланысты бізде көптеген жұмыстар өткізіліп жатыр. Соған байланысты мен осы ағысқа дұрыс ағып келе жатырмын ба? Әлде маған әлі де көмек қажет па? Деген сұраққа бүгін мен осы семинардан жауап аламын деген ойдамын. Себебі мен өзімнің осы семинардан көп нәрсе алу арқылы оны мектепке апарып, өз мектебімдегі мектеп мұғалімдермен бөлісуім қажет. Сондықтан бұл маған үлкен жүктеліп отырған міндет деп ойлаймын. Іске сәт семинардан алатыным көп деп ойлаймын.